Алдағы жылы кешенді сыннан өтіп, жоғарғы оқу орнына түсемін деп отырған барлық жас түлектердің назарына. 2017 жылы мектеп бітірушілер біршама өзгерген ұлттық бірыңғай тест тапсырмақ. Оның негізгі ерекшелігі сол, тест енді екі кезеңге бөлінген. Түлектер оны мектеп бітірген кезде және жоғарғы оқу орнына түсер алдында тапсырады. Екінші ерекшелігі енді тесттің жауаптарына байланысты болмақ. Мәселен, жаңарған тестте мынандай сұрақтар болуы әбде мүмкін. 1771-1781 жылдар аралығында қазақ ханы кім болған? Жауаптары А. Абылай хан, Ә. Әбіл Мансур, Б. Бұрындық хан, В. Қасым хан. Байқасаңыз, дұрыс нұсқа бұл жерде бір емес екеу. Яғни ұлттық бірыңғай тесттің сұрақтарында енді екі дұрыс жауап болуы мүмкін. Құрметті жас түлек, сізге осы тәрізде сұрақтар тест барысында келіп жатса, еш ойланбастан екі нұсқасында белгілесеңіз болады. Жалпы үкімет сағатында өзге де тақырыптарға ауысалды. Әріптесім Жұрағат Баман рет-ретімен баяндап береді. Алматыны қалың қардан тазартуға жергілікті әкімдік өз бюджетінен қосымша қаражат бөліп жатыр. Ол ақша қолға күрек ұстағандардың жалақыларын ұлғайтып, тазалық қызметшілері санын көбейтуге жұмсалмақ. Себебі қар көп, яғни жұмыста шаш етектен. Бүгіннің өзінде шаһардан 95 мың текше метр қар шығарылған. Бұндай көлем өткен қыстың 3 айында болмаған, дейді шаһар әкімі. На территории города 700 квадратных қаланың аумағы 700 мың шаршы шақырым, оған шаһар маңындағы аудандарды қосыңыз. Коммуналдық қызметшілер күні-түні кезекшілік етуде. Осы аптада 250 мың текше метр қар шығарамыз деп жоспарлаудамыз. Ол үшін қосымша жұмысшылар мен қар тазалайтын құралдар қажет. Бұл үшін жергілікті бюджеттен 400 миллион теңге бөлінеді. Күннің күрт суытуына байланысты жылыту маусымының жағдайы тағы пысықталды. Үкімет басшысы қыстың ерте түсуіне орай өңірлердегі жылу қазандықтарындағы көмір мен мазуттың қорын қосымша тексеріп, ең алдымен тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандарды жылумен қамту керек екенін ескертті. Ал өңір әкімдері бірауыздан мәселені бақылауда ұстап отырғандарын жеткізді. Прохождение отопительного сезона в области находится на постоянном контроле. Нештатных ситуаций нет. Все находится стабильно и срывов не допущено. Все объекты жизнеобеспечения в области работают в стабильном штатном режиме. Мы знаем наши слабые места, мы знаем, где что нужно делать, контролируем ситуацию. Тағы бір пысықталған мәселе – алдағы ұлттық бірыңғай тестілеудің жаңа форматы. Лезде түсіндірсек, талапкерлерге әдеттегідей 5 пәннен 120 сұрақ қойылады. Ал түлек максималда 140 балл жинай алады. Яғни, енді кейбір сауалдардың екі дұрыс жауабы кездесуі мүмкін. Сондықтан балалар тест кезінде жауаптың екі нұсқасында дұрыс деп санаса, еш күмәнден бастан белгілей берулеріне болады. Жағдайда болды, соны түсіндіру керек. Соның ішінде 5 ответ тұратын болса, 5-еудің 2-еуінің сұрағы дұрыс. Сол сұрақтарға. Ал бір сұрақ қана дұрыс болған жағдайда бір балалатты, бірнеше сұрақтан тұратын болса, несколькими правильными ответами керек, сонда кездерде 2 балдан беріледі. ОБТ форматы 2 кезеңге бөлінген. Түлектер мектеп бітірген кезде және жоғарғы оқу орнына түсер алдында емтихан тапсырады. Айтпақша, алтын белгі иегерлері және халықаралық олимпиадалар жеңімпаздарын ұлттық бірыңғай тестілеуден босату ұсынысын министрлік қолдамады. Алтын белгі претенденті. Алтын белгі иегерлері мен олимпиада жеңімпаздары 5 пен 4, тіпті 3-ке оқығандармен бірге тест тапсырып, түлектер грантқа бірдей таласады. Бәріне бір шарт, бірақ оқу озаттарының жетістіктері ұлттық бірыңғай тестті өзге талапкерлермен бірдей бал жинаса ғана көмектеседі. Яғни алтын белгі иегері мен қарапайым талапкер тең түссе басымдық алғашқысында. Тестілеу уақыты өзгермеген. 3 сағат 30 минут өту үшін әдеттегідей кемінде 50 балл алу шарт. Оның өзін жинай алмағандар 2017-нің тамызында және 2018 жылдың қаңтарында қайта тапсыра алады. Келер жылдың бірыңғай тестілеуі маусымының 20-сынан 1-ші шілде аралығында өтеді. Жұрағат Баман, Арман Данышбаев, қорытынды жаңалықтар. Ұлттық бірыңғай тестке қатысты тағы бір ақпар. Колледж түлектерін тестілеуден керексіз пәндер алынып тасталды. Білім және ғылым министрінің айтуынша, келер жылы колледж түлектері үшін талапкерлерді кешенді тестілеу форматы өзгереді. Бүгінгі дейін колледж түлектері ұлттық бірыңғай тест кезінде өздері колледждің соңғы жылдарында оқымаған пәндері бойынша да тестілеуге қатысып келген. Осыған байланысты келесі жылдан талапкерлердің колледжде оқыған білімі ғана назарға алынады. 60 сауал қарастырылған, оның 20-сы жалпы пәндер бойынша, 40 сауал бейіндік пәнге қатысты.